Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла және сурд аудармашы әріптесім Жанбота Сәрсенбаева. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев президент көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Әсет Исекешевті қабылдады. Кездесу барысында ұлттық қауіпсіздік пен елдің қорғанысын қамтамасыз етудегі қауіпсіздік кеңесінің рөлі сөз болды. Елдегі құқық қорғау саласы азық-түлік қауіпсіздігі басты бағыттардың бірі. Осы ретте бастаған жұмыстар аяқсыз қалмауға жеттеді елбасы. Әсет Исекешев өз кезегінде биылғы жұмыс жоспарымен бөлісті. Совет безопасности очень важный орган, который прежде всего анализирует и представляет к рассмотрению вопросы безопасности внутри страны и вне страны. Сюда относятся все вопросы работы правоохранительных органов, продовольственной безопасности. Вот сейчас актуально импортозамещение. Кстати, был подготовлен вопрос по аграрному комплексу. Вопросы взаимоотношений с другими странами, обороноспособности, продолжение реформ правоохранительных органов. Мы начинали ее довести надо до конца. Вопросов много. Совет безопасности является аналитическим центром, который готовит руководство, анализы текущей ситуации в мире, внутри страны и предлагает меры. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның халық әртесі Жәния Әубәкірованы қабылдады. Кездесу барысында Жәния Яхияқызы қазіргі қызметі және шығармашылық жоспарларымен бөлісті. Сіз өз ісіңізде жоғары белестерді бағындырған елге танымал тұлғасыз. Қазақ елінің мәдениеті мен ұлттық болмысын шет мемлекеттерде дәріптеп жүрсіз. Өз біліктілігіңізді келер жас ұрпаққа үйретіп, ел дамуына үлесіңізді қоса беріңіз, деді елбасы. Жәния, ты очень известный в стране человек, достигший вершину искусства в своем деле, и пианист, и концертмейстер, народная артистка Казахстана, профессор. Ты единственная женщина, которая получила премию мира и прогресса, потому что я оценил твою деятельность, мастерство, пропагандировала казахстанскую культуру во всем мире. Я тебя хорошо знаю. Учи людей специальности свои, вот, возможности, передавай молодежи. Нұрсұлтан әуежайында боранға байланысты 38 авиарейс кешіктіріліп, 11 авиарейсі тоқтатылды. Әуе кемелер ауа райының қолайсыздығынан көкке көтеріле алмаған, оның бірқатары халықаралық рейс. Әуежай баспасөз қызметінің мәліметінше, ұшақтардың басқа қалалардан кеш келуі және баратын әуежайдағы нашар метео жағдайлар себебінен ұшып келуі тиіс 22 рейс кешігіп жатыр. Желдің екпіні секундына 20 метр. Еліміздің бірқатар өңірлерінде де осындай ауа райы сақталып отыр. Ауа райының қолайсыздығына байланысты республиканың барлық аумағында ескерту жарияланды. Еліміздің 9 облысының 48 учаскесінде автокөліктің барлық түрлері үшін қозғалыс жабылды. Ішкі істер министрінің нұсқауы бойынша полиция мен төтенше жағдайлар қызметі күшейтілген жұмыс режиміне ауыстырылды. Автожолдардағы жағдай өте қолайсыз екенін ескертеді және азаматтардан жолға шығудан бас тартуды сұрайды. Ел бойынша 749 техника бірлігі іске жұмылдырылды. Сала мамандары жолаушылар мен тұрғындарды барынша сақ болуға шақырады. Қиындық туында қалған жағдайда 1403 қысқа телефон нөміріне қоңырау шалып, көмек сұрауға мүмкіндік бар. Елордада бір тәулік ішінде қар құрсауынан 19 адам құтқарылды. Олар тас жолдардың жабық екені туралы ескертуді елемей, Нұрсұлтан қаласынан Ақмола облысының Целиноград ауданына шыққан, алайда орта жолда қар құрсауында қалған. Құтқарушылардың көмегімен барлығы ынтымақ ауылына жеткізілді. Жалпы 23 қаңтарда 112 шұғыл телефон қызметіне 1000-нан астам қоңырау түскен. Оның 85% тас жолдардағы ахуал мен сабақтың тоқтатылуы туралы ақпарат сұраған. Айта кету керек, биыл елордаға түскен қардың нормасы әдеттегіден 2 есе көп. Қазіргі таңда бүкіл Нұрсұлтан қаласындағы арнайы техниканы қосқанда 1200-ге жуық техника жұмыс істеп жатыр, 2000-ға жуық адам жұмыс істеп жатыр, оның ішінде құтқару техникалары 70-ге жуық, және 130-ға жуық құтқарушылар қазір барлық осы біздің қаладан шығатын, қалаға кіретін жолдарда жұмыс істеп жатыр. Бұл жерде айтатын нәрсе, ең бастысы қазір тек қана қорғалжын тас жолы ғана ашық тұр, қалған барлық тас жолдардың бәрі жабық.
Ақмола облысында өткен тәулікте боранның салдарынан қар құрсауында қалған 84 жолаушы құтқарылды. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Құтқару жұмыстары аймақтың барлық аудандарында жүргізілген. Мәселен, өткен түнде Атбасар ауданында елді мекендердің бірінен келе жатқан жедел жәрдем көлігі қарға батып қалады. Құтқарушылар көлікте отырған 4 адамды дереу қауіпсіз жерге көшіріп, машинаны да қар құрсауынан алып шыққан. Жалпы аймақта бірнеше күннен бері күн райы қолайсыз болып тұр. Из перемотов было извлечено. Жалпы өткен тәулікте 22 көлік қар құрсауынан шығарылды. Олардың көбі ескертуді елемей жолға шыққандар. Ал жылыту бекеттеріне 32 адам жайғастырылды. Қазірде бірнеше бағыттағы жолдар жабық. Сондықтан тұрғындарға әзірге жолға шықпауға кеңес береміз. Өткен тәулікте қостанайлық құтқарушылар 9 көлікті қар құрсауынан шығарды. Қатты бораннан Амангелді, Алтынсарин, Әулиекөл және Қостанай аудандары тас жолдарында 22 адам құтқарылған, жедел әрекет ету шараларынан ешқайсысы зардап шекпеген. Аймақтағы орайының күрт бұзылуынан күнігіше республикалық және облыстық маңызға ие 18 жол жабылды. Бүгін олар қалың қардан тазартылып, ашылып жатыр. Төтенше жағдайлар департаменті жергілікті жерлерде қауіпсіздікті күшейтіп арнайы штаб жұмысын бастады. Қазірдің өзінде жолдар бойында 26 жылыту бекет орналасқан. Олар төсек орын азық түлікпен жабдықталып, жолаушыларға алғашқы медициналық көмек те көрсете алады. Синоптиктердің мәлімдеуінше, боран облыста келесі аптаның ортасына дейін сақталады, бірақ температура көрсеткіші күрт төмендемейді. Төтенше жағдайлардың департаментінің жеке құрамы күшейтілген кестеге түсті, өйткені жағдайдағы ауа райын бұзылу бүгінгі және ертеңге де жалғасады. Соған байланысты халыққа айтарымыз, жаңа алыс жолға шықпай, біздің жіберген СМС хабарламаларды оқып, соған назар аударған. Өткен түнде болған қарлы бораннан Ақтөбе облысында 200-ден астам көлік қар құрсауында қалып қойған. Құтқару жұмыстарына төтенше жағдай департаменті мен бірқатар ауданнан арнайы техникалар тартылып, жолаушыларға көмек көрсетілді. Тек Мұғалжар ауданымен өтіп жатқан Ақтөбе-Астрахан тас жолынан 70 көлік шығарылды. Жалпы, өткен тәулік ішінде қар басқан күре жолдардан 170 адам құтқарылған, арасында балалар да бар. Күн райының қолайсыздығына байланысты өңірдегі облыстық және республикалық маңызға ие барлық жолдар құзырлы мекемелердің бақылауында болды. Кеше төтінші жағдай департаментімен, жергілікті атқарушы органдармен, департамент полиция қызметкерлерімен Мұғаджар ауданында, Қарғалы ауданында авариялық құтқару жұмыстары өткізілді. Эвакуацияланған Қарғалы ауданында 109 адам жылыту пункттарына жеткізілді. Елордада ауа райының қолайсыздығына байланысты бірқатар жол учаскелері жабылды. Қазіргі уақытта полиция департаментінің жеке құрамы күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Жоқ жол көлік оқиғасы болған, одан зардап шеккендер жоқ. Тәртіп сақшылары тұрғындарды патрульдік полицияның талаптарын сақтауға, жеке көліктермен емес қоғамдық көлікпен жүруге шақырады. Сондай-ақ автокөліктерін жол бойында қалдырмауды, қар тазалауға кедергі жасамауды сұрайды. Қытайда пайда болған коронавирусқа байланысты ел шекарасында бақылау күшейтілді. Қазақстанға келген әрбір адам мен тауар тепловизордың көмегімен жете тексеріліп жатыр. Аспан асты елінен келген жолаушыларға, тасымалдаушылар мен экипаж мүшелеріне әуежай, темір жол вокзалдарында арнайы қондырғылармен тексеріс жүргізілуде. Атап өтейік, бүгінде Қытайдан Елорда әуежайына 3, Алматыға 6 рейс келеді. Вирус шыққалы Қазақстанға ұзын-ырғасы 13 мыңнан астам адам кірген. Бірде біреуінде аталған дерттің белгілері анықталған жоқ. Ал соңғы деректер бойынша көрші мемлекетте 570 шақты адамның коронавирусқа шалдыққаны айтылды. 17 азамат қайтыс болды. Аурудың осы кезге дейін Жапония, Оңтүстік Корея, Ақшқа дейін жеткен анықталды. Ауырғандардың барлығы Қытайдың Ухань қаласына барған. Сондықтан еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері жақын арада көрші мемлекетке бармауға кеңес береді. Адам көп шоғырланған орындардан бойды аула ұстаған жөн, дейді мамандар. Себебі коронавирус осы кезге дейін жануар, хайуандар арқылы таралса, енді ауа арқылы адамнан адамға да таралуы мүмкін.
Ал АКШ тарапы Ухань қаласында пайда болған коронавирустың жаңа түріне байланысты Қытай билігін сынға алды. Мемлекеттік департаменттің мәлімдеуінше Бейжің қауіпті дертке қарсы шұғыл әрекет етпеген. Бұл халықаралық қауымдастықтың Қытайдың індетке тосқауыл қоя алатынына сенімін азайтып отыр, дейді Вашингтон. Ал соңғы мәліметке қарағанда, ақшта осы қауіпті вирусты жұқтырып алып келген науқаспен тағы 16 адам тікелей байланысқа түскен анықталды. Қазір олардың бәрі жіті бақылауға алынған. Снохомиш денсаулық сақтау басқармасы вирусты жұқтырған науқастың ауруханаға жеткізілгенге дейінгі тарихын зерттей келе, оның 16 адаммен байланысқа түскенін анықтады. Қазір олар тексеріліп жатыр. Бірақ бұл адамдардың саны артуы әбден мүмкін. Оқиғаға байланысты соңғы мәліметтерді сайтта жариялап отырамыз. Қытай мемлекеттік кеңесінің вице-премьері Сун Чунлайн Ухань қаласын барып тексерді. Шенеунік қаладағы әуежай мен Хубэй провинциясының ауруды бақылау және емдеу орталығын барып көріп, қауіпті дертке шалдыққандарды емдеу үшін ең сапалы ем-дом қолдануға шақырды. Және осы шараға жұмылдырылған медициналық қызметкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету керектігін айтты. Жалпы қазір коронавирустың жаңа түрі шыққан шаһарда індетті ауыздықтау үшін қатал шаралар енгізілген. Қытай коронавируспен күресіп жатса, Парагвайда денге безгегі өршіп тұр. Тіпті осы елдің президенті Марио Абдо Бенитес қауіпті дертке шалдығып жұмысын шектеген. Бұл туралы Парагвай денсаулық сақтау министрі мәліметті. Оның айтуынша, мемлекет басшысының температурасы 38,5 градусқа дейін көтеріліп, дәрігерлер оның денге безгегімен сырқаттанғанын анықтаған. Айта кетейік, денге безгегі субтропикалық және тропикалық климатты аймақтарда болатын қауіпті ауру. Індетті масалар таратады. Парагвайда биыл жыл басынан қауіпті дертке 94 адам шалдығып, екі тұрғын көз жұмған. АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео әлем елдерін Қытайдың инвестициясына жүгінбеуге шақырды. Ол Ямайкаға сапары барысында осындай ойын айтқан. Оның сөзіне сенсе, Қытай қаржысы мемлекеттің Бейжіңге тәуелді болуына әкеліп, сыбайлас жемқорлықты тудырады және құқық басымдылығын жояды. Айта кетейік, бірер апта бұрын АқШ пен Қытай сауда келісімінің алғашқы бөлігіне қол қойған еді. Осылайша қос мемлекет екіжақты сауда дауын шешуге қадам жасады. Грекиядағы Лесбос, Хиос, Самос аралдарының мыңнан астам тұрғыны жаппай ереуілге шықты. Наразы жұрт мигранттар дағдарысынан шаршағанын, ел аумағын босқындардан босатуын талап еткен. Өйткені мемлекетте мигранттарға арналған орталық көбейіп, жергілікті тұрғындардың тұрмыс тіршілігі қиындаған. Азаматтардың айтуынша, Грекия өзі қабылдай алатын мигранттар лимитінен әлде қайда асып кетті. Мәселен, сыйымдылығы 3000 орындық Мория орталығында 19000-нан астам босқын тұрып жатыр. Сондай-ақ, лагерьде мигранттар үшін жағдай жасалмағанын айтады. Мигранттар дағдарысын шешу керек. Босқындарды біздің аралға келіп, орналастыруды доғарсын. Күннен күнге сандар артып келеді. Өз жерімізде өзіміздің тынысымыз тарыла бастады. Жағдай бақылаудан шығып барады. Әрине, біз босқындарды сыйлаймыз. Дегенмен, бізді кім ойлап жатыр? Жергілікті тұрғындардың өз жері, өз еркіндігі жоқ па? Балаларымыз үшін алаңдаймыз. Бүгін жоғары палата депутаттары Қазақстан мен Ресей арасындағы Байқоңыр ғарыш айлағында Бәйтерек ғарыш зымыран кешенін құру туралы келісімді мақұлдады. Заң жобасы 2004 жылғы 22 желтоқсанда қолға алынған, оны Ангара ресейлік зымыранның негізінде іске асыру көзделген болатын. Алайда уақытылы дайын болмау себебінен Союз 5 зымыраны негізінде іске асыруға шешім қабылданды. Сала министрінің сөзінше, Бәйтерек кешенін іске қосу Байқоңырды ең белсенді ғарыш айлағы ретінде сақтауға мүмкіндік береді. Ресей тарапы зымыранды жасап шығарса, еліміз жер үсті инфрақұрылымын жабдықтайды. Көршілердің шығыны 916 миллион, ал біздің шығын 233 миллион доллар. Алғашқы жобаға 314 миллион доллар қарастырылғанын ескерсек, бұл едәуір үнем. Қазір үш жақты келісім жасалып жатыр, нәтижесі алдағы уақытта белгілі болады. 2005-2016 жылдарын аралығында бюджет кредитінің 12,5 миллиард теңге жұмсалған. Бұл қаражатты техникалық және конструкциялық құжаттамаға жұмсалды. Қазіргі таңда бұл жобаны тоқтап қалған, өйткені
біз қазіргі таңда басқа жобамен араласып жатырмыз. Сондықтан да бұл ақшаны, бұл қаражатты техникалық құжаттарын негізінде конвертация арқылы жарғылық капиталына байтерекке кіреді. Осы бойынша қазіргі таңда біз ресейлік әріптестерімізбен араласып жатырмыз. Жақын арада келісім шартты қол қойған соң парламентке ратификациялау үшін келеміз. Алматыдағы Бостандық ауданының сот төрағасы пара алды деген күдікпен ұсталды. Бұл ақпаратты қалалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің өкілдері таратты. Әлеуметтік желілерде жүрген бұл бейнекөріністе судьядан шетелдік банкноттар тәркіленгені анық көрінеді. Күдікті бұл ақшаға тергеліп жатқан азаматтың шетелге шығуына рұқсат беруі тиіс еді. Департаменттің мәлімдеуінше, аудандық сот төрағасына қатысты тергеуді жалғастыру үшін бас прокуратураның рұқсаты алынған. Ақтөбелік экологтар өңірдегі ең ірі мұнай-газ компаниясынан 3,5 миллиард теңгеден астам айыппұл өндіріп алмақ ниетте. Себебі кәсіпорынның өңдеу зауытында жүргізілген жоспардан тыс тексеру барысында тиісті заңнаманың бұзылғаны анықталған. Ал компания өкілдері тағылған айыппен келіспей отыр, тіпті тексеру жұмысының негізсіз жүргенін айтады. Бүгін екі тараптың да уәждерін кәсіпкерлер палатасының кеңес мүшелері тыңдады. Экологтардың жүргізген тексеру жұмыстары жаңа жол мұнай-газ өңдеу кешенінде өткен. Тексеру жұмыстарына тұрғынның шағымы себеп болған. Ол өз өтінішінде зауыттың қоршаған ортаға зиян келтіріп жатқанын нақты дәлелдермен келтірген екен. Арызды негізге алған бақылаушы орган мамандары өндіріс орнына ірі көлемде айыппұл салды. Сол тексеріс нәтижесінде айтылған жазылған фактілер анықталып, рұқсат қағазына бойынша өздерінің нормалары бар. Әр источниктен қандай мөлшерде шығарындылар болуы керек екен. Сол мөлшерден тыс асып кеткесін, біз сол штрафты салдық. Ал кәсіпорын өкілдері экология департаментінің ұйғарымымен келіспейді. Себебі бұл жайтқа дейін өңдеу кешені тексеруден өткен болатын. Талап етілген құжаттар, ақпараттар берілген. Олардың айтуынша әкімшілік айыппұл заңсыз салынған. Заңда былай көрсетілген, біреудің әрекетін дауласа, жоғары лауазымға или сотқа, сол күннен бастап, белгіленген күннен бастап, тексеру нәтижелері тоқтау керек. Бірақ өкінішке орай бұл мына жағдайда ешқандай тоқтау жасалған жоқ. Қорытындысын жасады, оған қарамастан бізге штрафын қазір жасады 3 миллиардтан артық. Сондықтан біз осы мәселе көбейіп кеткесін, қазір совет арқылы ойлаймыз, біздің құқықтарымызды қорғаймыз ба деп. Тараптардың арасында пайда болған дау бүгін кәсіпкерлер палатасында қаралды. Ұйымның құқық қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес мүшелері әр қайсысын жіті тыңдады. Бірақ палата өкілдері мұнай-газ өндіруші компания ұстанымын қолдайтындарын айтты. Себебі компанияда тексеру жиілеп кеткен. Бұл өз кезегінде өңірдің инвестициялық ахуалына да кері әсерін тигізуі мүмкін. Енді біздер көмек береміз. Қазір жаңа екі постановление уже неден комитет экологии уже жаңа қаралатыр, біздер жалобын жаздық. Енді ертең шығармаса положительное решение, онда сотқа береміз тағы. Бұл мәселенің қалай шешілетіні әзірге белгісіз, себебі іс сотқа жолданды. Ал сот отырысының қашан және қайда өтетінін қазір айту қиын. Екі жақтың мүддесі Ақтөбеде немесе Нұр-Сұлтан қаласында қорғалуы әбден мүмкін. Әзірге қос тарап өз ұстанымдарының дұрыстығын айтып отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадем Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Қазақпарат халықаралық агенттігінің жаңалықтары итальян тілінде де тарайды. Бүгін аталған ұжым мен Анса ақпарат агенттігін ынтымақтастық туралы келісім шарт жасасты. Меморандумға екі ұжымның басқарма төрағалары Асқар Омаров пен Стефано Пьеро Карло де Алессандри қол қойды. Келісім аясында Италиядағы ең ірі ақпарат агенттігінде Қазақстан жаңалықтары деген айдар ашылады. Апеннин түбегінің тұрғындары еліміздегі саяси оқиғалар мен мәдениет, туризм, экономика саласындағы ақпараттармен таныса алады. Сонымен қатар өзара тәжірибе алмасу, жаңа жобалар ұсыну туралы да келісім бар. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.